сәлеметсіздер ме? Сегодня у нас с вами первый урок по казахскому языку. Уровень у нас начинающий. Сегодня на уроке мы познакомимся с специфическими буквами казахского языка. Будем проходить фразы для приветствия, для прощания и для знакомства. Будем учить, как отвечать на вопрос «Кайдан?» и будем читать диалог с изученными фразами. Итак, давайте начнем. Первое у нас специфические буквы казахского языка, которые не имеют аналогов в русском языке. Это у нас г, х, н, о, х, Специфический звук төл дыбыс. Буква Э. Давайте прочитаем слоги с буквом Э. М, Н, Т. Әрине, әке, тәтті. Келесі буква Г. Ға, ғо, ғу. Ғарыш, ғалым, аға. Буква Қ. Қа, қо, қу. Ақ, қара, қала. Буква Ң. Аң, оң, ең. Аңшы, әңгіме, шаң сорғыш. Келесі буква Ö. Мө, бө, гө. Көз, сөз, өмір. Буква О. То, бо, но. Томан, ол, ұжым. Келесі буква Ү. Т, К, Б. Түс, сүт, жүз. Буква Х. Жиһаз, қаһарман, айдаһар. Келесі буква І. Т, М, Р. Тіс, тіл, ілгіш. Давайте повторим слова. Әрине, конечно. Әке, отец. Тәтті, сладкий. Ғарыш, космос. Ғалым, ученый. Аға, старший брат. Ақ, белый. Қара, черный. Қала, город. Аңшы, охотник. Әңгіме, рассказ. Шаң сорғыш, пылесос. Көз, глаза. Сөз, слово. Өмір, жизнь. Томан, туман. Сүт, молоко. Жүз, 100. Жиһаз, мебель. Қаһарман, герой. Айдаһар, дракон. Тіс, зубы. Тіл, язык. Ілгіш, вешалка. В казахском языке 42 буквы, 9 специфических букв и 37 звуков. Звуки делятся на гласные и согласные, дауысты дыбыстар және дауыссыз дыбыстар. Виды гласных звуков: жуан және жіңішке, твердые и мягкие. К твердым гласным звукам относятся буквы А, О, А, У. К мягким гласным звукам относятся буквы И, Ö, И.
Давайте теперь познакомимся с фразами для приветствия, для прощания и для знакомства. Сәлем. Сәлеметсің бе? Сәлеметсіз бе? Уважительная форма. Сәлеметсіздер ме? Уважительная форма во множественном числе. Сау болыңыз. Қош болыңыз. Қош, сау болыңыздар. Қайырлы таң. Қайырлы күн. Қайырлы кеш. Кеш жарық. Сенің атың кім? Сіздің атыңыз кім? Сіздің есіміңіз кім? Атыңыз, есіміңіз – эти слова синонимы. Ат, есім. Келіңіз, танысайық. Танысып қой. Танысып қойыңыз, менің досым. Танысып қойыңыздар. Келесі, как отвечать на вопрос «Қайдан?». Когда мы отвечаем на вопрос «Қайдан?», всегда употребляем окончание исходного падежа. Дан, ден, тан, тен, нан, нен. После гласных звуков, после сонорных л, р, у, и, после звонких ж, з всегда добавляем окончание дан, ден. После глухих звуков, после звонких б, в, г, д добавляем окончание тан, тен. После сонорных н, н добавляем окончание нан, нен. Смотрите, например, қайдан, үй, үйден. У нас мягкий, поэтому добавляем окончание не дан, а ден. Үйден, из дома. Мектеп. У нас мягкий, поэтому окончание тен. Мектептен, из школы. Мектептен. Дөкен. У нас мягкий, поэтому окончание нен. Мектептен. С магазина. Мектептен. Қайдан. На вопрос «Қайдан боласың?» Откуда ты? Казахстан. Казахстаннан. Из Казахстана. Түркия. Түркиядан. Из Турции. Астанадан. Қарағандыдан. Анкарадан. Қайдан боласың? Давайте теперь попробуем прочитать и перевести диалог. Сәлем. Танысып қояйық. Сәлем, жарайды. Сенің атың кім? Менің атым Айнұр. Сенің ше? Менің атым Айдос. Қайдан боласың? Қазақстаннан. Өзің? Мен Түркияданмын. Танысқаныма қуаныштымын. Мен де. Попробуйте перевести диалог. Если у вас получится, напишите в комментариях. И напоследок давайте закрепим сегодняшний наш урок. Мы с вами познакомились с специфическими звуками казахского языка. Қазақ тіліне тән төл дыбыстар. Олар ә, ғ, қ, ң, ү, о, х, Также познакомились с гласными звуками, видами гласных звуков жуан және жіңішке. Жуан дауыстылар а, о, у. Жіңішке дауыстылар ә, и, ö, э. Также познакомились с окончаниями исходного падежа дан, ден, тан, тен, нан, нен. И научились отвечать на вопрос «Қайдан?». Всем спасибо за внимание. Рахмет.
Көп рахмет. Сау болыңыздар.